Армысыздар, назарларыңызда аграрлық жаңалықтар ретін баяндайтын агросектор бағдарламасы. Оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданының шаруалары егістік алқаптарына шықты. Диқандардың айтуынша, ауа райының ылғалды болуына байланысты биыл астық бітік. Сондай-ақ, ағымдағы жылы 236 мың тонна астық жинау көзделіп отыр. Оңтүстік Қазақстан облысында ағымдағы жылдың егін ору науқаны басталды. Шаруаны атқаруға аграрлардың дайындығы жаман емес. Өнім көлемі 80 мың тоннадан асады деп болжануда. Жалпы биыл оңтүстік Қазақстан облысында 236 мың тонна бидай өнімін жинау жоспарланып отыр. Ағымдағы жылы ауыл шаруашылығы дақылдарының егіс көлемі өткен жылмен салыстырғанда 6 мың гектарға артып, 785 мың гектарды құрады. Барлығы 196 мың гектар жерге масақты дақылдар егілген болса, оның 146 мың гектары бидай астығына тиесілі. Биыл алғашқы бұл бастық ору науқанын Қазығұрт ауданының диқандары бастаса, келесі орақта Ордабасы мен Бәйдібек аудандары жалғастырып отыр. Айта кетейік, ауыл шаруашылығы дақылдарының егіс құрылымын әртараптандырудың нәтижесінде соңғы жылдары дәнді дақылдар 46 мың гектарға, мал азық дақылдарының егістік көлемі 62 мың гектарға, көкөніс және бақша 6 мың гектарға артып, ал мақтаның көлемі 40 мың гектарға, майлы дақылдардың көлемі 30 мың гектарға кеміп отыр. Солтүстік қазақстандық өндірушілер украиндық тасымалдаушылардың бәсекелестігіне айналды. Еске сала кетейік, Украина осы уақытқа дейін өзінің сүт өнімін Ресейге экспорттайтын. Алайда екі ел арасында орын алған келеңсіздіктерге байланысты, Украина өз тауарын Қазақстанға тасымалдау туралы келісімшарт жасасты. Бұл туралы Қазақстан жаңалықтары агенттігі хабарлады. Бұл жағдай отандық өндірушілерге қиындық туғызуда. Орта есеппен алғанда солтүстік Қазақстан облысында адам басына жылына 800 литрден сүт өндіріледі. Бұл өңірдегі тұтынушылардың сұранысынан 4 есеге көп. Сол себептен артық қалған сүт өзге облыстарға жіберіледі. Сондай-ақ украиндық өндірушілер де елге өз тауарларын тасымалдауда. Отандық сүттің сатылымына бұл өз кедергісін тигізуде. Они нам все привезут. Но это только поначалу будет выгодно. Олар бізге көп тауарларына келуде. Алғашында бұл халыққа тиімді болуы мүмкін. Өйткені олардың өнімдері арзан. Бірақ салдарынан біздің ауылдар өз малдарын жоюларына тура келеді. Өйткені сүтті өткізетін жер болмайды. Адамдар жұмыссыз қалуы мүмкін. Ал осы жағдай орын алғаннан кейін біздің бәсекелестеріміз бағаларын көтеретін болады. Конкуренты сориентируются и поднимут цену. Сарапшылардың пайымдауынша, мемлекет отандық өндірушілерді қолдау мақсатында жаңа бағдарламаларды шығарулары тиіс. Олай болмағанда уақыт өте, отандық кәсіпкерлер бәсекелестіктер қатарынан қағылып қалуы мүмкін. Өйткені Украинадан бөлек алдағы жылдары қазақстандық нарыққа дүниежүзілік сауда ұйымының мүшелері де өз тауарларын тасымалдайтын болады. В рамках уже вот этой новой ситуации, когда осы жағдайға байланысты Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына кірген сәтте мемлекет пен бизнес субъектілері дүниежүзілік сауда ұйымының шарттарына қарама-қайшы келмейтін, бірақ біздің өндірушілер бәсекелестікке төтеп бере алатын жаңа қолдау механизмдерін дайындау қажет. Дүниежүзілік сауда ұйымына мүше мемлекеттер өздерінің ауыл шаруашылық салаларына субсидия бөлетіндері жасырын емес. Сондықтан бізге сол тәжірибені үйрену керек. Своей сельскохозяйственной отрасли, перерабатывающей. Поэтому надо нам изучить этот опыт. Қазіргі таңда жергілікті өндірушілердің негізгі мақсаты тауардың өзіндік құнын арзандату. Алайда кәсіпкерлердің айтуынша сапалы өнімді арзан бағамен шығару әзірге мүмкін емес. Сондықтан да бұл орайда мемлекеттік қолдаудың қажеттілігі басым болып тұр. Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің баспасөз қызметі еліміздегі маусым айының тұтыну бағаларының индексі 99,9% құрағандығын хабарлады. Еліміздің экономика министрлігі ағымдағы жылдың маусым айында көкөніс өнімдерінің бағасы 16,8%, құс еті 1,9%, жұмыртқа 6,6%, шикі сүт 1,5% арзандаған мәлімдеді. Сонымен қатар, керісінше кофе бағасы 2,5%, минералды су 3,4, жеміс-жидек 1,9, бидай наны және ұн өнімдері 0,6%, картоп 0,4% қымбаттаған. Сіздермен бірге болған агросектор бағдарламасы. Табиғаттың бір бөлшегі жер-ананы аялай білейік. Сау болыңыздар.